Пітір садақасы. Ұстаған оразамызды жіберіп алған кемшіліктеріміз бен қателіктерден қалай тазартуымызға болады? Қалайша кедейлер мен міскіндердің жүректеріне олар да айт күндерін біз сияқты қуаныш пен өткізулері үшін қуаныш сала аламыз? Ендеше мына хабарға ой салыңыз. Ибн Аббастан Аллах оған және оның әкесіне разы болсын, оның былай дегені жеткізілген. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям закат әл-фитрді ауыз бекіткен кісі үшін ораза кезінде жіберіп алған бос сөздері мен ұрыс керістерінен тазару ретінде, сондай-ақ кедейлерге тамақ ретінде төлеуді бұйырды. Әрі әрбір мұсылман өзі үшін, әрі өзінің әйелі, әр балалары сияқты бағып асырауға міндетті болған адамдары үшін, егер ол өзі мен өз отбасына сол күнге жеткілікті тамаққа ие болса, төлеуі парыз болып табылады. Әр ол үшін белгілі мөлшердегі мал мүлкі болуы керек деген шарт жоқ. Әрі әрбір жеке адам үшін берілетін міндетті мөлшер адамдар тамақ ретінде пайдаланатын құрма, күріш, қара құмық, тағы да сол сияқты кез келген дәнді азық түліктен жармадан бір са мөлшері болып табылады. Ибн Умар былай деп баяндайтын. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям закат әл-фитрді бір са азық түлік ретінде таратуды бұйырды. Ол мұны мұсылмандардан болған құл мен еркін адамға, еркек пен әйелге, кіші мен қартқа бұйырып, оны айт намазынан шығудан бұрын беруді әмір етті. Оны Рамазанның соңғы күні күн батқаннан кейін беру әжіп. Алайда, егер айт намазына шығудан бұрын беру, абзалырақ болады. Әрі оны айттан 1-2 күн бұрын, яғни Рамазанның 28-ші түні кіргеннен бастап берсе де, бұда айыпты ешнәрсе жоқ. Өйткені ай не 29-на, не 30-на бітеді. Бірақ оны айт намазынан кейінге қалдыруға болмайды. Әрі кім оны айт намазына дейін бермесе, күнәһар болады. Тек қабыл болатын ақтауы болмаса ғана. Бұндай жағдайда ол оны өтеуге, беруге тиіс болады. Ендеше оны шын жүрекпен және сый сауаптан үміт етіп беруге ұмтылыңыздар. Аса жоғары Аллах былай деді. «Я әйюхәлләзіна әмәну, әнфіқу мимма разақнакум мин қабли, әй әкте яумын ла байғын фихи, вәлә хүллатун, вәлә шафаға, вәл кәфіруна хумыл заримун». Әй иман келтіргендер, сендерге берген несібемізден саудаласуда, достықта, болысушылық шапағатта болмайтын бір күннің келуінен бұрын, Аллах жолында жұмсаңдар, ал кәпірлер олар залымдар.